Елде де халық саны көбейген сайын электр энергиясын тұтыну көлемі арта түседі. Қазақстан қазір электр қуатын алып отырған 224 жылу электр су станцияларының өкінішке қарай 60% тозып тұр. Ал атом электр станциясы 60-80 жылға дейін үздіксіз энергиямен қамтамасыз етеді, дейді сала мамандары. Бұл жөнінде ядролық физика институты бас инженерінің орынбасары Асхат Бекбаевтан сұрап білсек, ол қазір бізбен Zoom арқылы байланысқа қосылды. Қайырлы кеш, Асхат мырза. Енді 2030 жылға қарай электр энергиясының тапшылығы болады деген болжам бар. Жаңа біз айтып кеттік, Қытай, көрші Қытай елі атом электр станцияларының санын көбейтті. Мысалы, Беларусь пен Өзбекстан АЭС саламыз деп ойламаған еді. Алайда олар өзінің энергетикалық қауіпсіздік үшін алаңдады. Бізге АЭС салу қаншалықты тиімді? Ең біріншіден бұл АЭС өте тиімді. Қазіргі таңда біздің ғалымдардың, бүкіл әлемнің ғалымдардың шегі жеткендей, ол АЭС құрылымы. Яғни ол тұрақты энергия көзі біздің Қазақстанға. Мамандардың болжауы бойынша 2035 жылға дейін 2,5 гигаватт электроэнергия бізге жеткіліксіз болады. Соның салдарынан енді осы АЭС-ті салуға дайындалып жатқанымыз айдан анық болып тұр. Енді Қазақстанда АЭС салынса, институтта оның жұмысын бақылай алатын мамандар бар ма? Оларды даярлау бойынша жұмыс қалай жүріп жатыр? Мамандар даярлау бойынша қарқынды жұмыс жүріп жатыр. Қазіргі таңның өзінде атом саласында бізде 3000-ға жуық маман жұмыс істейді. Біздің институттың бағыты да сол мамандарды даярлау. Яғни біз Қазақ ұлттық университетімен, Еуразиялық ұлттық университетімен, жаңағы шығыстағы университеттермен келісім шарттар бар. Осы ядролық саласындағы мамандарды даярлауға өзіміздің құзыреттілігіміз толықтай бар екенін бар енді осы таңға. Біздің институт 1957 жылдан істеп жатыр. Яғни атом энергиясын бейбіт мақсатта пайдаланып жатырмыз. Яғни Қазақстанның толықтай құзыреттілігі бар осы атом электр станциясын салуға. Енді жаңа айттыңыз, құзыреттілігі бар дедіңіз. Елімізде енді қандай типтегі АЭС салған дұрыс? Қауіпсіздік жағынан айтсаңыз. Қауіпсіздік жағынан қазір қарастырылатқан ол сулы реакторлар, яғни ол 60-70 жылдардан бастап салынып келе жатқан реакторлар, осы таңға дейін бірде бір апаттық құбылыс болған емес. Осы реакторлармен біздің институтта тұрған реактор, ол ғылыми зерттеу реакторы, ол да сулы реактор, яғни екі контурлы, екі контурында да суы бар. Бірде бір апаттық құбылыс болған емес осы таңға дейін. Ол қазіргі қарастырылып жатқан 3 және 3+ буынды реакторлар. Олардың қауіпсіздігі жағынан ол өте жоғары деңгейде. Енді осы АЭС жылына қанша тоқ көзін өндіре алады? Және еліміздегі электр энергиясының тапшылығын қанша пайызға азайтуға қауқарлы негізі? Енді мамандардың сараптамасы бойынша екі блок салатын болсақ, 2,4 гигаватт қуаттылығы болатын АЭС, ол біздің 10-12 пайыздық мөлшерлемесін энергиясын басады. Рахмет, Асхат мырза, бізге уақыт тауып сұхбат бергеніңізге. Ал біз қадірлі көрермен жалғастырамыз. Рахмет.